Өзімізге оралайық. Республика күніне орай еліміздің рухани, мәдени және экономикалық әлеуетін дамытуға зор үлес қосқан көптеген атыраулық белсенді азаматтар мемлекеттік марапаттарға лайықталды. Солардың арасында Парасат орденінің облыстың Атырау қаласының және Махамбет ауданының құрметті азаматы Мәдина Ғабдусәлімова кеудесіне тақса, ерен еңбегі үшін медалімен Атырауға белгілі журналист, қарымды қаламгер Исатай Балмағанбетов марапатталды. Марапат иелерін әріптесім Раушан Нұрболатқызы арнайы барып құттықтап сұхбаттасып келді. Есімі Атырау атырабына танымал еңбек ардагері Мәдина Ғабдусәлімқызы өмірін өңір мен елдің дамуына арнаған ардагер. Көпке дейін еңбектен қол үзбеген жан. Ең алғашқы қызметін ауыл мұғалімінен бастаған ол кеңес заманында Махамбет Исатай аудандарының партия басшылығында қызмет еткен. Облыстың әлеуметтік экономикалық және идеологиялық дамуына зор үлесін қосқан ардагер айшықты мерекенің маңыздылығын өскелең ұрпақ түсінсе дейді. Соңғы жылдарда болып жатқан өзгеріс елге белгілі, халық белгілі. Жаңарту, жаңа Қазақстанға бет бұру, қиыншылықтарды өткендегі қайталамау жөніндегі президенттің ұстанымын ары қарата жалғастыру мақсатында өткен жылғы құрылтайда осы ұлттық мереке деп 25 қазанды қалдырайық деген ұсыныс берді, халық соны қолдады. Міне бірінші рет біздер ұлттық мереке ретінде құттықтап отырмыз. Бұл мерекенің айырмашылығы сонда. Сонымен қатар ұлық мерекеде еңбегі мемлекеттік деңгейде бағаланғандар қатарында ерен еңбегі үшін атағына лайық деп Исатай Құндызбайұлы танылды. Ол 7-ші сыныпта оқып жүрген күннен бастап қолынан қаламы түспеген қаламгер. Атырау журналистикасында өзіндік ізі бар журналист. Еңбекте көзге түскен жалпы осы егемендікке қалыптастыруға, тұғырлы етуге жұмыстанып жүрген еңбек еткен адамдар ерекшеленген тұлғаларға жаңағы түрлі-түрлі деңгейдегі марапаттар беріледі. Биыл да сол жалғасын тапты. Біздің елімізде көптеген еңбек майталмандары, қайраткерлер осы үлкен-үлкен жоғары марапаттарға ие болды. Исатай Құндызбайұлы да адал еңбектің абыройға жеткізетінін, оның жерге қаратпайтынын айтып, қарапайым еңбек адамын бағаланды дейді. Қаламгер Мәдина Ғабдусәлімова туралы ерекше атап өтіп, құрметті ардагердің ардақталғанына қуанышты. Ол кісінің енді еңбегі өте зор. Кәсіподақтар саласында комсомолдан бастап, басшылық кәсіподақтар саласында түрлі-түрлі жоғары деңгейдегі қызметтерде болды. Әлі күнге дейін, мысалы, 80-ден асып, 90-ға аяқ басты ғой. Сол қазірге дейін ол кісі қоғамдық өмірден қалып көрген жоқ. Жастарға өзінің тәрбиесін, үлгі-өнегесін беріп, әртүрлі шаралардың бел ортасында жүреді. Сондықтан да ол кісінің еңбегі зор, өте жаңағы парасат деген атына лайық парасат орденіне ие болды. Журналистиканың жілігін шағып майын ішкен қаламы қуатты ағамызды әріптестері қандай марапат болса да әбден лайық деп санайды. Коммунистік еңбектен қазіргі Атырау газетіне жұмысқа келген қаламгер сол күннен бастап табан аудармастан еңбек етіп келеді. Исатай Балмағанбетовке Тауман Амандосовтың тікелей назары түскен адам дейді. Гүлзада Нетқалиева. Адамдарға берілген марапат, ал Исатай Құндызбайұлы болса, есін білгелі осы елге журналистика саласына қарымды өзінің қаламымен өзінің үнін қосып келе жатқан қаламгер. Менің бас редакторым ол кісі. Сонда жаңағы талай енді газетті шығарған кезде көптеген енді не болады ғой. Сондайда мысалы ол кісі 24 бет газетті түгелмен өзі оқып шықпай көңілі сондай байыз таппайтын адам. Тәуелсіз мемлекетіміздің тыныс тіршілігі оның мемлекеттік құрылымын әлеуметтік экономикалық дамуы мен саяси жүйесін қалыптастырып оны нығайтуға атсалысқан еліміздің елеулі азаматтарының еленгені елді қуантты. Еліміз үшін ардақтыларды марапатқа бөленткен ұлттық мерекенің тұғыры биік бола бергей. Раушан Нұрболат, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.